Сіз сондай керемет ойнадыңыз. Болашақта мен де сіз сияқты актриса болғым келеді. Мендей болу мүмкін емес. Бірақ болмасам да ұқсап бақ деген. Кім білет, кім білет. Қалың қалай қымбаттым. Керемет. Керемет қойылым болды. Мен сенің өнеріңе тәнтімін. Керемет. Асыра мақтаж берген жоқсың ба? Жоқ. Әлемдегі ең әдемі әйел үшін бәрін жасауға дайынмын. Амансыздар ма, жолдастар? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Шалин жолдас, мен жалпы өнерді, оның ішінде театр өнерін жоғары бағалайтын адаммын. Оны өздерің жақсы білесіңдер. Менің сіздерге айтар жақсы жаңалығым бар. Иә? Yeah? Партияның бұйрығы бойынша театрымызды екіге бөледі. Опера және драмалық театр. Екі бөлек өнер шаңырағымыз болады. Опера? Қайдағы опера бізге? Күлкімді келтірмеңдер. Бастапқыда музыкалық спектакльдер... Бос әңгіме. Бос. Сіз неге олай дейсіз? Партия бізге сенім артып отыр. Бізде таланттар жеткілікті. Ена операның қырсырын білетін, тәжірибесі мол, мамандар шақырсақ ба деп отырмыз. Олар біздің әріптестерімізге дәріс береді, үйретеді. Олар маған не үйретеді? Дұрыс. Дұрыс. Жалпы сендер бір ғой. Ана шақырған адамдарың жастарға үйрете берсін. Солай емес пе? Шаршадым мен. Сау болыңыз. Гүлбахрам, сен міндетті түрде кел. Жарай ма? Үйренді жирен деген бар емес пе? Саған пайда істемесе зияны болмас. Актерлік шеберлігіңді тамаша әнмен көркемдесең, саған теңгелер әртіс болмайды болашақта. Қанабек, жүрейік. Мәтаға, қазір. Қанабек, жақсы. Мен міндетті түрде келем. Гүлбахрам, кездескенше онда. Сау бол. Гүлбахрам, как прошло выступление? Кынабек цветов не подарил? И не подарит. Он же женат. А я слышала, что он разводится. Да ты что? Тебе мама еды передала и просила, чтобы ты поела. Здорово. Давай, Вадя, вдвоем покушаем, мне это много будет. Нет, не надо, у меня дел много. Ты кушай, кушай. Я тебе тут платье подогнала. Теперь не будет болтаться, как в прошлый раз. Вода, ты сапожника можешь попросить? Мне тут чуть-чуть каблук надо высокий вот такой сделать. Конечно, могу. Во второй части выступаешь? Да. Зачем тебе это надо? Там же только небольшие концерты, танцы. Да, ты права. Но зато я там главная актриса. Тем более мама придет с сестренкой. Эх, Вада, Вада, ты знаешь, я мечтаю стать ведущей актрисой. Ну, станешь, раз хочешь. Көрдің ғой, Күләні бүкіл шырт біледі болды. Тәте, менің жұлдызым әлі жанған жоқ. Уақыт келгенде мені бүкіл жұрт танитын болады. Айтпақшы. Біздің театрда музыкалық спектакльдер қойылатын болды. Соған орай дәріс беретін ұстаздар шақырылды. Жақсы болған екен. Үйрене бер, зияны тимес. Алды Күля, енді сахнаға жиі шығады. Сахнада өнеріңді көрсет. Өркенің өсе берсін. Рахмет сізге. Танысып қойыңдар. Қоюшы режиссер Құрманбек Жандарбеков жолдас. Гүлбахрам бейсі. Өте қуаныштымын, Гүлбахрам. Енді. Әлгі. Бір. Жолдас Жандарбеков. Көргеніме қуаныштымын. Қапиза Халиуллина. Өте қуаныштымын. Ал
Біздің театрда Айман Шолпанды қойғалы жатыр ғой. Мен неге оны білмеймін? Жолдастар, сіздер жүре беріңіздер. Мен арттарыңыздан келем. Ал, сіз не айтасыз, жолдас Шанин? Егер де біздің театрымызда қандай жаңалық болып жатқаннан сіз бейхабар болсаңыз, хабарсыз болсаңыз, оған кім кінәлі? Сіздің ойыңызша мен кінәлімін? А мен олай деген жоқпын. Жолдас Шанин, осы комедия өте сәтті шығады. Айманға бәрі ғашық болады. Өйткені Айманды мен ойнаймын. Қапиза, бұл комедия әлі жазылу үстінде. Одан кейін рөлдер әлі бекітілген жоқ. Осы театрда басты рөлге таласатын актриса табылған ба? Кім ол? Күлкімді келтірме. Көп болмаса да бар. Жұмат, уақытыңды бос өлтірме. Айтқаным айтқан. Шолпанды емес, Айманды ойнаймын. Жігіттер, ел ақтаған ер екенсіз. Сонда да сөз айтасыз, берекесіз. Таңдау жол сіздерде емес, енді бізде. Дей қалсақ, сонда қалай дер екенсіз? Керемет. Өте керемет. Қадиша, қалай ойлайсың? Менен Айман шыға ма? Әрине шығады. Қобалжып тұрмын. Қобалжыма. Дәл қазір Айман сен көріп тұрса, міндетті түрде саған шапалақ ұратын еді. Сенбейсің бе? Маған сенбесен, онда сенің тәтеңе айтайық. Ал ол аз десең, апамды шақырайық. Жоқ, тыныш. Ешкімге айтушы болма. Мен әлі бекіткен жоқ. Бекіткен күні өзім айтамын. Жарайды, өзің біл. Күлям? Сен театрда Қанабекті көріп тұрасың ба? Иә, жиі көріп тұрамын. Мен саған бір жаңалығым бар. Мен бір жігітпен таныстым. Аты Ілияс. Өзі семейдікі. Қасы қияқтай, өзім бойы ұзын. Сымбатты. Мен оны бір көргеннен ғашық болып қалдым. Тыныш, ырысты естіп қойса, тәтеме айтып қояды. Құрметті қонақтар, әр әріптестер. Мынау біздің музыкалық студиямыздың ашылу алдындағы бас қосуымызға қош келдіңіздер. Мен сіздерді таныстырып қояйын. Мынау біздің қазақ өнеріне үлкен үлес қосуға келген. Әрі біздің әріптестерімізге вокалдан дәріс беруге келген арнайы қонақтарымыз Жолдас Писаренко мен Жолдас Дианти. Очень приятно. Спасибо. Очень приятно. Я вас поздравляю с открытием. Желаю вам удачи, успеха. Ну, я тороплюсь. Удачи. Всего доброго. Спасибо. До свидания. До свидания. Это вы сами продолжайте, а? Продолжите. Ну, как всегда. Ну, продолжим, товарищ. Да, да, да. А, Гульбахрам, кель. Знакомьтесь, товарищи. Это наша молодая, но очень талантливая актриса Гульбахрам Бейсова. Очень приятно. Гульбахрам. Бұл кісілер вокалдан арнай дәріс беруге келген Жолдас Писаренко мен Жолдас Дианти. Бәрекелді. Ну, садитесь. Гүлбахрам, саған бір құпияны айтқым келіп тұр. Знает, знает.
біз Шанин жолдасы екеміз ақылдаса келе, Айманның рөліне сені байқап көрсек бі дедік. Айманның? Иә. Yeah. Сені алар емеспін. Тіпті Шолпан емес Айман. Гүлбахрам, бұл сенің ең бірінші басты рөлің болады. Мен саған толықтай сенем. Сен бұл рөлді абыроймен алып шығасың, жарай ма? Қанымбек, рахмет. Мен бұл рөлді ойнап шығуға тырысамын. Ал олай басып отыр. Жайғасын. Ал қымбатты қонақтар, әрі әріптестер. Мына Совет үкіметінің арқасында қазақ театр өнері өркендеп өсу үстінде. Қазақ әуеніне ұштасқан Айман Шолпан қойылымына еліміздің ағартушысы Темірбек Жүргенов жолдас шұғыл түрде жұдырықтай жұмыла кірісіп кетуімізді талап етіп отыр. Сондықтан мен не дейін? Сәттілік дейін. Гүлбахрам, вы давно поете? Я пою с детства. Меня мой отец научил. Ваш отец певец? Нет, я родом с Ахтугайского района. Там у нас все поют. Мама тоже хорошо поет. Замечательно. Ну что ж, тогда начнем. Нам не доводилось слышать раньше ваше пение. Поэтому предлагаю для начала небольшую распевочку. Хорошо? Так. Слушаем. Угу. Хорошо. Продолжим следующую распевку. Угу. Как прошло первое занятие? Рассказывай. А никак. Что? Что такое-то? Они мне сказали, чтобы я больше не пыталась петь. Да нет. Нет, Куляш. Да шучу я, Вадя. Они мне сказали, что у меня самый сильный голос. Я знала. Я знала, не сомневалась в тебе. Гүлбахрам, сен жаңа көлік сатып алғансың ба? Иә, анам тігіп берді. Гүлбахрам, қазір Айманның рөліне біраз актрисаларды байқап көреміз. Сен дайынсың ба? Иә, дайынмын. Я пойду костюмами займусь. А, Қанабек. Мен де қатысым керек пе? Хапиза, барлығыңды қараймыз. Гүлбахрам, сен бірінші болып бастайсың. Сәттілік тілеймін. Гүлбахрам, мәтаға күтіп бол, жүрелік. Қанабек, мен қатты қобалжып тұрмын. Қобалжыма? Сен әлі талай адамға өзіңнің кім екеніңді дәлелдейсің. Жүрелік. Тәте, Қадиша, Рая. Не бұл?
Не боп қалды қызым. Айтсам іште сүрек. Мені Айманның рөліне бекітті. Басты рөлге. Құтты болсын, Коля. Мен біліп едім, көрдің бе, мен айттым ғой саған. Сен нағыз Айманды ойнауға лайықтысың. Келін қой қызым. Алтыным менім. Мен апам шақырып келейін. Апа, сейінші! Мен ең болмағанда Шолпанды ойнасам деп армандағам. Ал олар маған Айманның рөлін берді. Көтім сол. Жүр. Жақында біздің театрда премьера. Мен үшін өте жауапты кезең. Өзім қобалжу үстінде жүрмін. Айман Шолпанды көрермен жақсы қабылдайды деп үміттенемін. Тағы да айтайын дегенім. Бұдан былай мен Күләш деген есіммен сахнаға шығам. Осы өмірде де мені солай атасаңыздар болады. Неге Күләш? Шара, үйдегілер еркелетіп солай атайды. Сондықтан болар Күләш деген есім менің жүрегіме жылы. Күләштің Гүлбаһрамға сәттілік әкелетініне сенімдім. Қайтағын айтады екен. Псевдоним сәттілігі келемеген. Рөлді қалай алғанын жақсы білеміз. Жаным, не болды сонша машуланы, а? Либретті у нас пишет Мұхтар әбір. Қанабектің басын айналдырып, басты рөлді алып алды. Енді отыр сайра. Қарамайсың ба? А, бұл рөлді сен ойнауын керек бетіне. Әйіне. Неге айтпайсың бір ауыз? Неге айтпайсың? Айттым. Айтым, қазір. Жаста талант актрисасы екесі қая? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сіздің керемет дауыстарыңыз туралы соңғы кезде көп айтылып жүрді. Солай ба? Ал, Гүлбаһрам, келіңіз. Күләш. Мені Күләш деп атасаңыз болады. Қаласаңыз Күләш дейін. Дегеніңіз болсын. Жолдастар, мен осы тосты театр сақынасындағы жаңа жұлдыз үшін көтергім келіп тұр. Ал, Күләш, келіңіз кәне. Кешіңіз, мен ішпеймін. Ту, Күләш, мен үшін жүрегіммен алсыз болсаңыз, кәнеке, келіңіз, келіңіз. Мен сізге ризашылығымды білдіремін. Дегенмен қинамаңыз. О, жолдастар. О, мәстер. Кеш жарық. Гүлбаһрам, кешір, Күләш. Оқасы жоқ. Не айтайын деп едім. Уақыт деген зымырап барады. Бәрі кеше ғана басталған сияқты еді. Енді міне, бір аптадан кейін қойылым басталады. Айтпаған Әбек, мен де бұл күн тезірек болса екен деп жүрмін. Көзімді жұмсам, сахнадағы Айман елестейді. Күләш, сізді биге болам. Жиғасыңыз. Кел. Қанабек, сен репетицияға неге келмедің? Гүлбаһрам, осы бір үйрену маңай қойдың осы. Күләш, сен мен сөйлесу керек. Не болды? Таңертең Горком партиясынан қоңырау шықты. Күләш, сен бұны қатты көңілің алма. Бұнда жай болып тұрады. Әсіресе театрды. Оны өзіңде жақсы білесің. Сені Айманның рөлінен алып тастасын деп жоғары жақтан бұйрық келді. Не үшін? Адам түсінбейді.
арақ шарапқа жақынмын дей ма? Бұл жала. Маған жабылған жала. Оны өздеріңізде білесіздер. Күләш, біз бәрін білеміз. Әлдегімдер жоғары жаққа арыз шағым түсіріпті. Сонда жазылғанды айтып отырмыз. Мен кімге жамандық жасадым? Кімнің қолы барды? Күләш, біз сен ақтап алып қалуға тырыстық. Онымыздан ештеңе шықпады. Күләш, сен еңсеңді түсірме. Бұл театр дәл талай қойылымдар қойылады. Айтпақшы, бізге Ленинградтан Евгений Брюсуловский деген тамаша композиторды жіберіп отыр. Бағанда 2 жылға. Осы аралықта талай тауды қопарамыз. Жоқ. Түк те болмайды. Бәрі де бітті. Күләш. Қажет емес. Жарылқағанды жек көремін. Күләш. Күл бастырулдер менікі болады. Айтқаным айтқан. Амансыздар ма? Амансыз ба? Мен театрдамын. Атым Қанабек, режиссер. Қанабек, келіңіз, отырыңыз. Күлән сізді аузынан тастамайды. Жарайды, мен кеттім. Үйге бара берейін. Рахмет. Күләш. Рая. Әуірайын, жүр. Маған көмектесі жүр. Жүр ғой. Күләш, кел, отыр сөйлесейік. Сені бәріміз сағындық. Шанин, Писаренко, Дианти бәрі саған сәлем айтып жатыр. Менің немді сұрайды олар. Күләш, өтінем. Олай атамайық қой. Гүлбахыр, мен сені бәрінен оңай бастарды салатын адам деп ойламаппын. Жарайды, бізді ысырып қой. Бірақ сенің өнеріңді көруге келіп жүрген көрермен не жазды? Гүлбахрам, сен бәрібір сахнасыз өмір сүре алмайсың. Мені тыңдаш. Жоқ, Қанабек. Сахна мені жатсында. Мен еттікте шық. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Күля, жаным сол. Біреуді аяқтан шалу, көр алмаушылық деген қай заманда да болған. Есіңде ме?
техникумдағы жағдай. Саған не істемеді? Сонда сен барлығына қарсы шығып, өз өнеріңді көрсеткенсің. Қайда кетті сенің қайсар мінезің? Жүргенім жолдас. Құрсат бекен. А, Шайын жолдас. Келіңіз, кіріңіз. Е, театрдың жағдайы қалай? Жақсы. Жоспар бойынша жүріп жатырмыз. Дұрыс, дұрыс. Партиямыздың алға қойған міндеттерінің бірі ол мәдениетімізді дамыту. Біз сахна арқылы партияның бастамаларын халыққа көрсетуіміз керек. Сондықтан да сіздерге жүктелген міндет өте зор. Ал енді біз өзіміздің тарапымыздан қолынан келген көмекті аямаймыз. Әлгінің Айман Шолпанды қашын көрсетесіздер? Бір екі күнде тұсау кесер. Мен сол мәселе жайлы сізбен сөйлессем ба деп келем. Құлағым сенде. Жүрген жолдас, біздің театрымызда бір келең сюжет орын алды. Так, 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 так. Ол қандай оқиға? Гүлбахрам қайда? Жұма, сен қайда бұл? Кенже өзіміз. Қайда ол? Мен оңмен сөйлестім. Енді ол театрға келмейді. Келеді. Қолын қой. Бұл не? Біз Гүлбахрам жақтап дау шынап жатырмыз. Қолын қой. Енді барда тез шақырып кел. Бір сағаттан кейін Айманның рөліне дайын отын болсын. Қалай? Мен наркомнан адамды шақырдым. Темір өп жүрген Мұрзаның өз келетін болып тұр. Сондықтан бізде бір ғана репетицияға уақытымыз бар. Сондықтан тез шақыр. Жұмат, біз дайын емес біз ғой. Репетицияны жарытпадық, декорация дайын емес. Барын көрсетеміз. Одан басқа бізде ешқандай мүмкіндік жоқ. Сондықтан тез шақыр. Тез. Жұмыс бабымен жібер жатыр. Көп ойландым. Екеміз ортақ шешімге келдік. Мен де Семейге кететін болдым. Әрине. Мен сен үшін қуаныштымын. Бірақ сондай алысқа бар жатсыңдар. Менің премьераға келе алмайтын болдың ғой. Кешірші. Мен сенің Айманның ролін жақсы сомдайтын сендім. Мен саған хат жазып тұрам. Жиі-жиі жазып тұр.
Мен күтем. Біз әлі кездесеміз қой. Әрине. Әрине. Жылы лебізіңізге үлкен рахмет жүрген жолдас. Иә, залымыз лық толы, адамдар келіп жатыр. Түсіндім, рахмет. Сау тұрыңыз. Товарищ Шайн, бізге сөйлесу керек. Хафиза, ертең сөйлесейік. Қазір Айман Шолпан басылады. Қазір сөйлесеміз. Сен мен ішім ағансың ба? Бары үйіме дем ал. Ертең асықпай отырып әңгімелесеміз. Не істейтінімді? Өзім білемін. Тыңдап тұрым. Мен бір нәрсені түсінбей жатырмын. Неге мен Күләшпен басты рөлдерді бөлісім керек? Қабиза, бұл әңгімені өзің бастадың. Енді мені жақсылап тыңдап ал. Бұдан былай басты рөлдерді Күләшпен бөліспейсің. Бұдан кейін басты рөлдерді Күләш ойнайтын болады. Не? Бұл өнерді қорғау. Бұл өнерді қорғау. Жұрт оны жақсы көреді, өнерін бағалайды, театрға ағылып келіп жатыр. Күләш болмаса, біздің театрымыз қаңырап бос қалады екен қой, ә? Күлкімді келтірмеңдер. Осы мен бос сөзді доғырайық. Мен сені екінші құрамға бекітем. Ал қазір. Сау бол. Бұл мүмкін емес. Менімен ойналмаңдар. Көреміз әлі кімнің кім екені! Үйдің іші қаптаған гүл. Гүлге шалынатын шығармыз. Әлемде гүлден әдемі не бар? Әдемдігін қайтеміз. Солып қалады ғой. Тәте, Рая, жүріндер қыдырып қайтайық. Мен сендерге сыйлық алып берейін. Thank you.
никогда не видел еще такого в жизни. В ваших руках жмат бриллиант. Безусловно. Бриллиант, господа. Жолыңа құрбан ғыбем жанмен тәнді. Дариға айтылған серт болмай қалды. Көрілмай ақтық сәтте дидарымды. Арманда жан тапсырған мен бір зарлы. Хаты деп ақтық жазған ғашық жардың. Есің ал, дұғаңа мен ұндызармын. Қош сау бол, ойнап күліп жолығармыз. Астында ақ туының пайғамбардың. Ленинградтан арнайы келген біздің қонағымыз Евгений Григорьевич Брюшеловский. Добро пожаловать. Поздравляем. Я знаю, Евгений Григорьевич, что у вас состоялся долгий разговор с наркомом народного просвещения казахских СССР Темирбеком Жүргеновым. Да, надо заметить, очень полезный и плодотворный разговор. Жүргенов мырзам нұсқауы мен Евгений Григорьевич біздің жаңа музыкалық театрдың жетекшісі етіп тағайындалды. Поздравляю. Поздравляю. Содан кейін Жүргенов мырза маған қоңырау шалып бір үлкен тапсырма берді. Товарищ Шанин, разрешите я продолжу? Да, конечно. В разговоре товарищ Жүргенов рассказал мне об одной очень любимой в степи легенде – Кызжубек. И предложил, вы не поверите, товарищи, на ее основе создать оперу. Давно пора. У нас есть все необходимое. Признаюсь, услышав голос Куляш, я сразу подумал об опере. Не знаю, не знаю. Опера – это элитарный вид искусства. А ты посмотри, кто к нам ходит. Разве наш зритель готов? Я тоже считаю, создание оперы закономерным ходом развития художественной культуры нашей страны. Куляш – наше оружие. Да. Я уверен, она споет оперу, понятно, народу. Жума, мен сенімдім. Куляш, өзің өдесі? Я согласна. Дело в том, что у нас нет оперы. А вот это, товарищи, предоставьте мне. Товарищ Жүргенов дал 3 дня на написание либретто. Нам нужно незамедлительно приниматься за работу. Установка одна. Написать хорошую оперу. Я должен прослушать репертуар ваших певцов. Некоторых я уже прослушал. И я должен признаться, я поражен казахским народным творчеством, вашей музыкальной культурой. После оглушительного успеха «Айман Шолпан» мы переименовались в музыкальный театр. В дальнейшем мы преобразуем его же в оперный театр. А Курмамбек будет директором. Ну, это еще не ясно. Главное сейчас организовать оперный театр. Собрать актеров, оркестр. Ну что ж, товарищи, желаю вам успехов.
Куляш! Куляш, повтори. Повтори. Это то, что нам нужно. Ты золото, золото, Куляш. Вспомнил, я вспомнил. Каку. Каку. Скажите тост. Ой, рахмет, рахмет. Ну, товарищи, за первую национальную оперу «Кожебек». Это нечто. Девушки, я вас поздравляю. Товарищ Бурсуловский, вам огромное спасибо, что вы внесли вклад в развитие казахской музыкальной культуры. Алжигиттер, казахымыздың Чаухар туындысы Кыжыбек операсының классикалық деңгейде, бейік деңгейде көрсеткеніміз құтты болсын. Ура! Ура! Ура, товарищ! Ура! Наш, жүр. Лайы Чургену, спасибо вам за доверие, что вы предложили ему работу. Сен естедің бе? Наш вообще победа, спасибо. Қаныбек әйелінен ажырасыпты. Қаныбектің алдан деген ұлы бар. Жұрттың айтуына қарағанда, ол баласын өзімен бірге алып кететін көрінеді. Сен қыз мен тыңдап тұрған жоқсың ғой? Құрметті жолдастар! Біз үшін бүгін ерекше күн. Тіпті ұлы күн десе де болады. Біз кеше ғана опера жайында ойлаған жоқпыз. Ал енді бүгін атағы бүкіл елді аралаған ортамызда әртістеріміз бар. Біз Қазақ Советтік опера мектебінің ірге тасын қаладық. Ол біздің мәдениетіміз үшін үлкен жетістік. Партия мен Сталин жолдастың қамқорлығының арқасында ғана біз осындай жетістіктерге жетіп отырмыз. Міне кеше ғана рөлдерді тамаша сомдаған үшін Күләш Бейісова Қазақ СССР-інің еңбегі сіңген әртіс атағын алды. Қыжыбек қойылымындағы келіншек биін билеген үшін Шара Жиенқұлова Қазақ СССР-інің еңбек сіңірген әртіс атағы берілді. Күләш. Мен сені шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Мынау саған. Бұл не? Ашып көрсеңші. Күләш. Маған тұрмысқа шығасың ба?